Қазақтың күйзі әлемнің әйгілі Гиннес рекордтары кітабына енуі мүмкін. Алматы облысы Талғар ауданында аумағы 314 шаршы метр болатын ағаш үй пайда болды. Ең қызығы, халық сол ағаш үйлерді той өткізуді сәнге айналдырған. Ғажайып күйзі үйдің өзге де ерекшеліктеріне алматылық тілшіміз Жазира Бегалы куә болды. Мынау тау бөктерінде орналасқан жер бетіндегі ең алып киіз үй. Бұл маңғол шеберлерінің туындысы, ал өзіміздің мамандар оқ керегелерін қадаған, іші сыртында безендіріпті. Ағаш үйді жасауға қанша шебердің жұмылдырылғаны белгісіз. Мұны тапсырыс берушілерде білмейді. 12 қанатты 200 оқпен құрастырылған алып киіз үйге 300 кісі сияды. Әрі іші ұлттық нақышпен безендірілген. Мұның тағы бір ерекшелігі ғаламтор заманауи техникамен жабдықталған. Қазақтың ұлттық киіз үйі келешекте Гиннес рекордтары ғажайыптарының тізіміне де енуі мүмкін. Мұнда желдеткіш, теледидар, жылу жарықта бар. Осы бір ғажайып үйдің иесі Гиннес рекордтары кітабы өкілдерін күтіп жүр. Әзірге ең үлкен киіз үй Моңғолия жерінде бар екені анықталған. Оның аумағы 200 шаршы метр. Сондықтан Ойқарағай шатқалындағы ерекше сәулет өнері Гиннестің рекордтары кітабына енет деген үміт те бар. Мы подали заявку, мы собрали все необходимые. Біз қажетті құжаттарды жинап, арызды жолдадық. Қазір оны осы комитеттің өкілдері қарап зерттеуде. Содан кейін бізге жауаптарын жібереді. Әрине, біз ұсынған деректерге көз жеткізу үшін комиссия мүшелері осында келеді. Қазақтың киіз үйі еуропалықтарға да таңсық емес. Франция мен Испания ортасында орналасқан Андора князьдігіндегі ең ірі Гранд Валера тау шаңғысы демалыс орнында ақ үй тігулі. Ежелгі көшпенділердің баспанасы Альпі шыңына өзінің ерекшелігімен саяхатшылар тартып тұрғандай. Жазира Бегалы, Алмас Нұрдос, 7-ші арна, Алматы облысы және Андора князьдігінен.